Биыл Кызылорда облыстық сотының құрылғанына 85 жыл. Осыған орай халықаралық ғылыми-тәжірибелік конференция ұйымдастырылып, салтанатты шара өтті. Онда сот жүйесінің ардагерлері мен қызметкерлеріне құрмет көрсетілді. Облыстық соттың тарихы Қызылорданың дербес аймақ ретінде қалыптасуымен тығыз байланысты. Сыр өңірінде сот жүйесі 1938 жылы құрылды. Содан бері аймақ соты өз міндетін орнықты жалғастырып келеді. Халықаралық адам құқықтарын қорғау жөніндегі құжаттар мен ел заңнамасын негізге алған сот жүйесінде даму барын сеніммен айтуға болады. Азаматтардың құқықтары мен бостандығын қорғауда жүйелі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұрын Ақтау деген ол мысалы ішкі істер министрлігі солардың тергеу жүргізетіндігіне қарсы шыққан сияқты болып көрінетін, прокуратура қарсы сияқты. Ал енді сот тәуелсіз болу керек. Жылдан жылға, айдан айға деп айтуға болады, көбейіп жатыр, ақталып жатыр. Өйткені қателіктер кетуі мүмкін тергеу кезінде, басқа кездерінде. Сол үшін оның да судьяның өзінің шешімі болу керек, нағызды заңға келетін. Облыстық соттың 85 жылдығына арналған жаңа Қазақстандағы сот жүйесін жетілдіру атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда сот жүйесіне қатысты пікірлер ортаға салынды. Сот жүйесіне көптеген шағым, көптеген жаңағы көңіл толмаушылық бар ғой енді. Енді оның ішінде араласып жүрген адам ғана біледі, жұмыстың қандай ауыр екенін. Бұл азаматтардың жаңағы ішінде біздің Қызылорданың соттары қазіргі бүкіл ана көрсеткіштер бойынша ең алда келе жатыр. Кеңес үкіметі тұсында сот жүйесі 5 сатыны қамтыса, жаңарған, реформаланған жаңа жүйеде 3 саты бойынша жүзеге асырылуда. Салтанатты шарада сөз алған аймақ басшысы сала қызметкерлері мен ардагерлерін айтулы мерекемен құттықтады. Бүгінде сот саласы қуатты, тәуелсіз біртұтас жүйеге айналуда. Әділетті мемлекет құруда дұрыс әрі әділ шешім шығаратын сот жүйесін қалыптастыру аса маңызды. Әсіресе сот жүйесіндегі басты тұлға судьяларға жүктелер міндет үлкен, артылар жауапкершілік зор. Сот тәуелсіздігінің нығаюына және азаматтардың құқығын қорғаудағы парыздарыңызға адалдық танытып келесіздер. Салтанатты шарада облыс әкімі сала қызметкерлеріне құрмет грамотасы мен алғыс хаттар табыстады. Сондай-ақ сала ардагерлеріне құрметті судья атағы мен өзге де марапаттарды табыстап, ілтипат көрсетті. Жалпы бүгінде Сыр өңірінің судьялар корпусында 85 судья, 216 сот қызметкері еңбек етуде. Мемлекетіміздегі әділеттіктің салтанат құруы мен тәуелсіз сот жүйесін қалыптасу жолында көптеген жұмыстар атқарылғаны белгілі. Соның ішінде республика сот жүйесінің құрамдас бөлігі ретінде тарихтан орын алатын Қызылорда облысы сотында үлесі бар. Соттарда жүзеге асырылып жатқан қайталанбас жобалардың бастамалар нәтижесі соттар ашықтық жағдайында нәтижелі еңбек етуде. Рейтинг судебной власти. Сот билігінің рейтингінде қызылордалық әріптестер әрқашан өз кәсібилігін дәлелдеп келе жатыр. Бүгінгі салтанатты шара ұйымдастырылған халықаралық тәжірибелік конференция сот жүйесінің дамығандығын көрсетсе керек. Облыстық сотта жыл сайын шамамен 30 мыңға жуық іс қаралады. Әркез ашықтық пен әділдікті басты орынға қойған судьялар әр істі мұқият қарап, әділ шешім шығаруға күш салуда. Оған қоса 2019 жылы облыста билер кеңесі құрылып, елді бірлікке үндеп келеді. Әділдікті тек қана жеңілген жағы ғана іздейді. Бірақ бұл жол оңай жол емес. Бұл ел сөздің қадірі, өзіңнің қадірі, арымның қадірі деп сыйлайтын ел. Сондықтан елдің тұғыры биік болсын, сот биігінің мәртебесі жоғары болып, халықтың сеніміне ие болсын. Бұл Қызылорданың облыс сотының өзінің ерекшелігі бар. Бұл жерде республикамызда қазақ тілінде іс жүргізетін санаулы облыстар болса, мысалға, сон алдыңғы көшінде осы Қызылорда. 90%-тен асып, пайыздан асамы осы республикада қазақша қарайтын. Біздің тіліміздің деңгейін жоғары көтеріп жүрген осы Қызылорда. Жалғыз тілден емес, ол сапа жағынан да. Әрқашан республикалық көрсеткіште Қызылорданың соттары әрқашан алдыңғы орында, бірінші, екінші орында иеленіп келеді үздіксіз. Заң пәрменін берік ұстаған облыс сотының 85 жылдық белесі биік, алған асуы асқаралы. Қозыкөрпеш Асыраулы, Шыңғыс Жұмаханов, Қалымжан Қожахов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.